Ассаламу алейкум алашырты, қайырлы күн құрметті семейліктер, семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем семей бағдарламасы бүгінгі бейсенбі, күндеріңіз сәтті өтсін. Біз Маржан әріптесіміз екеуміз сәлем семей бағдарламасын бастаймыз. Яқымбат көрермендер, сағаттың тілі 9:30-нан сәл асқан тұста арнамызда сәлем семей бағдарламасы көрерменге жол тартатыны белгілі. Әріптесім Қуаныш екеуміз және біздің шығармашылық топ өз жұмысына кірісті. Алдағы 3 сағат көлемінде сіздерге көтеріңкі көңіл күй мен қызықты ақпараттар ұсынатын боламыз. Біздің арнамыз қосулы болсын. Дәл қазір пайдалы ақпарат, әдеттегідей ауа райы болжамы. 19.42-ке арналған ауа райына болжам. Қарауылда күн ашық, күндіз плюс 27, түнде плюс 13. Абралда күн ашық, күндіз плюс 25, түнде плюс 12 градус. Бесқарағайда ашық күн күтілуде, күндіз плюс 28, түнде 16 градус, нөлден жоғары. Бородулихада күн жауын шашынсыз, күндіз плюс 27, түнде плюс 15 градус. Қалбатау аспаны ашық, күндіз плюс 28, түнде 15 градус, нөлден жоғары. Көкпектіде күн ашық, күндіз плюс 25, түнде плюс 10. Ыржарда ашық күн күтілуде, күндіз плюс 26, түнде 15 градус, нөлден жоғары. Ақсуатта күн ашық, күндіз плюс 26, түнде плюс 10 градус. Аягөз аспаны ашық, күндіз плюс 26, түнде 11 градус, нөлден жоғары. Курчатовта күн ашық, күндіз плюс 28, түнде плюс 16. Өскеменде ашық күн күтілуде, күндіз плюс 27, түнде плюс 13 градус. Семейде күн жауын шашынсыз, күндіз плюс 28, түнде плюс 15. Құрметті көрермендер, бүгінгі арналған ауа райы мәліметімен таныс болдыңыздар. Ал бүгін тарихтың еншісінде қандай атаулы елеулі күндермен есте қалды, алаштың айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. Мың тоғыз жүз бесінші жылы ақын Асқар Тоқмағамбетов дүниеге келді. 1973 жылы спортшы, велоспорттан халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Қазақстан ұлттық құрама командасының мүшесі Андрей Кивилев өмірге келді. 1982 жылы Карнеги Меллон университетінің профессоры Скотт Фальман компьютерді терлетін мәтінде күлімсіреп тұрған бет әлпетті көрсету үшін қос нүкті дефис және жабылатын жақшыдан тұратын қатар келген үш символды пайдалануды ұсынды. Ал 2005 жылы дәл бүгін Жамбыл облысы Шу ауданы Жаңажол ауылында Қазақтың халық батыры, дүниежүзілік соғыстың даңқты жауынгері Қазақтың көрнекті жазушысы Бауыржан Момышұлына арналған ескерткіш орнатылды. 2006 жылы Қазақстанда тұңғыш рет журналистика энциклопедиясы шығарылды. Оны шығарған Қазақстан журналистика академиясының президенті Сағымбай Қозыбаев. Сонда яқы 2013 жылы дәл бүгін Назарбаев орталығында скифтердің алтын мұрасы атты көрме ашылады. Көрменің ең басты әрі құнды жәдігері алтын адам. 2014 жылы Павлодарда белгілі қазақ жазушы публицист ақын Алашорда көшбасшыларының бірі Жүсіпбек Аймауытовқа ескерткіш ашылды. Бат көрермендер, біздің студиямызға келіп қосылған мейманымызбен таныс болыңыздар. Нөмір бірінші қалалық аурухананың жалпы жануялық дәрігері Ботагөз Назарбек қызы Мұхтарова. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы, рахмет. Бәрекелді, тамаша. Енді күз мезгілі басталған сәттен бастап, біздің қала тұрғындары, жалпы адамдар көптеп суық тиіп, енді инфекциялық ауруларға тап болып жатамыз. Осының басты себебі неде? Қазірдің өзінде енді күн жылы біресе ауа райы құбылмалы болғандықтан бекен түрлі осындай аурулар бой көрсетіп жатқан сынайлы. Енді суық деу дейміз, бұл енді осы ауа райының суығына байланысты, жаңбырлы ауа райы кезінде суық деу аурулары көбейеді. Ол көптеген вирусты штаммалардың әсерінен пайда болады. Және қазіргі уақыттың мектеп уақыты басталды ғой, бір-бірімен контакт өте жиі, сондықтан да балалар бір-біріне жұқтырып, ауру бар қазір. Енді эпидемия болмаса да, қазір уақытта ауру кішкене көбейіп тұр. Енді алдын алу жолдары бар ма екен? Енді біздің
адамдарымыз қалай сақтану керек, өздерін қалай алдын ала, енді осы тұмау суық тек қалса да, енді қатты ауыр түрде өтпей, женіл жылдам өтіп кететін, енді сондай түрде болатындай етіп, енді өзін қалай алдын ала сақтап, сақтауға болады. Енді бұл респираторлы аурулар дедік қой жаңағы, олар көбейген уақытта адам осы шамамен адамдардың 20-40% ауруға шалдығы деген. Оның енді алдын алу үшін, әрине алдын алу шаралары өте көп, ол жеке бас гигиенасы дейміз, қолды сабынмен жуу даладан келгенде тамақ алдында маска киіп жүру дейміз. Масканы киген өтінде 2-3 сағаттан ауыстырып отыру керек, бір маскамен күні бойы жүре беруге тоже болмайды. Ол да инфекцияның көбеюіне әкеп соқтырады. Мұрын қуысын даладан кегендегі тұзды сумен жуып отырған өте пайдалы. Және далаға шыққанда оксалин майын жағып шығу керек вирусқа қарсы. Және де осы организм шынықтыру дейміз профилактикаға жатады. И және де бірден бір профилактикалық түрі ол вакцинация егу. Бұл вакцинация адам организмінде иммунизация жасау үшін, ол және организмді қорғайды ол вакцинация жасау. Енді қазіргі таңда жалпы енді және оқу маусымы басталғаннан кейін кішкене біраз аурулардың өршіп тұрғанын байқалады ғой. Жалпы сіздер осы оқушылармен, жалпы ата-аналармен кездесіп осы аурудың алдын алу туралы бір сұхбаттар жүргізесіздер ме? Әрине ол сұхбаттар жүргізіп жатады. Бізде мектептің өздерінің арнайы медбикелері, дәрігерлері бар. Ол кісілерде класс мектеп аралықтарында әртүрлі осындай профилактикалық шараларды, алдын алу шаралары туралы әңгімелер жүргізіліп отырады. Қабылдауға келген науқастармен біз ата аналармен тоже қандай алдын алу шаралары бар, сол туралы әңгімелесеміз. Енді дәрі дәрмекке келетін болсақ, қазіргі кезде енді дәріханаларда олар рецептпен ғана босатылатын болды. Енді көбінде адамдар дәрі дәрмекке сүйінбеуге тырысып жатады, халықтық ем жолдарын қолданып жатады, шөптермен емделеді. Енді өзіңіз қандай кеңес бересіз, дәрі дәрмек, дәрумен, кейін кезде енді маркетингтің бір жолы, әдіс тәсілі деп айтып жатады, осы жарнаманы, жалпы тағамдарға қоспалар түрлі, енді біздің иммунитетімізді көтеретін, көптеп жарнамаланып жатыр ғой. Осындай дәрумендер қабылдау керек пе, дәрі дәрмекке жалпы көзқарасыңыз қандай? Енді бұл вирустарға келетін болсақ, бұның емі негізінен симптоматикалық ем. Бұл жаңағы көп сұйықтық ішу, тамақты шаю, енді ауыра қалған жағдайда тамаққа ауырған, жыбырлаған несін жою үшін спрейлер қолдану, температураны түсіру, парацетамол, ибуфен қолдан жатамыз. Оның өзін өте жаны мәселелер көп болғандықтан жиі қолдана беруге болмайды, дәрігердің тағайындауымен қолдану керек. Және де антигистаминді препараттар дейміз, шырышты қабаттың сынуын басу үшін, ол да осы вирустың клиникасын азайтады. Дәрумендері келетін болсақ, енді витамин С тобындағы дәрумендер қолданған дұрыс. Көбінесе БАДы дейді, эхинация, оларды көп қолдана беруге де болмайды. Белсенді қоспалар. Олар организмде жатқанның бәрін көтеріп, жаңа мәселелер беруі мүмкін. Сондықтан С тобындағы дәрумендер өте пайдалы. Жаңа жылы сұйықтық ішу дедіңіз, оларды қолданамыз. Жалпы халық арасында мынандай түрлі әңгімелерді естіп жатамыз. Мысалы шетелден келетін тағамдар бар ғой, шетелден келетін мысалы спорттық тағамдар бар. Солардың құрамында жалпы осы адамның денсаулығына кері әсер ететін бір заттар бар дейді. Мысалы инсульт ауруын қоздыруы мүмкін. Осы мәселелерді айтып бере аласыз ба жалпы? Спорттық тағамдарда немесе шетелден келетін тағамдар бар ғой, солардың құрамында болуы мүмкін дейді адамның денсаулығына кері әсер ететін заттар. Иә, қазір шынымен енді барлығы жасанды табиғи тағамдар, өнімдер өте аз, оларды сатып алуға тырысып жатамыз көбінде, бірақ енді жасанды тағамдардан да енді күнделікті бас тарту мүмкін емес. Барлығы енді шет жақтан әкелініп жатады. Тіпті енді қазіргі кезде жеміс-жидектер, көкөністердің барлығы енді біздің өзіміздің табиғи, бірақ қыс мезгілінде әсіресе енді барлығы жасанды, шет жақтан әкелінген. Бұл енді шеттен әкелінген жаңағы маркетингте сойын пищевые добавки дейміз, олардың да жаңағы сіз айтқан препараттар әрине әсері, кері әсері көп организмге, ол қан тамыр жүйесіне әсер етеді. Асқазан жолдарын, шырышты қабаттарын бұзуы мүмкін, ішектің бүрлерін
тек степ тастайды. Сондықтан организм иммунитеті, жаңа кишечник дұрыс болмағаннан кейін, организм иммунитеті төмендеп, көптеген ауруларға келуі мүмкін. Сондықтан тағайындаусыз көп... Қолдана беруге болмайды. Да, нелерді қолдана беруге болмайды. Енді тағам алған кезде де құрамына қарау керек. Көбінесе химиялық заттары көп болады, соны қарап қолданған дұрыс деп ойлаймын. Тұмауға қарсы екпе бар, ол енді жыл сайын осындай аурулар өршіген сәтте адамдарға ұсынылады. Қалауы бойынша адамдар енді қабылдап жатады осы екпені. Қаншалықты пайдалы осындай вирустарға, қаншалықты қарсы тұра алады, төтеп бере алады? Енді бұл вирусқа қарсы екпе, грипп вирусына дейміз. Бұл екпе, енді вирустың әлемде 200-ден артық түрі белгілі. Енді бұл екпе бәр түрінен қорғамаса да, осы аурудың жеңіл өтуіне, асқынуларының болмауына көптеген әсері бар. Енді 90%-ға дейін көмегі болады. Дәлелденген. Дәлелденген, иә. Және де осы енді бұл алу-алмау адамның еркінде. Ал негізі біз аумақтық поликлиникаларымызда жоспарлаймыз. Жиі ауыратын балалар. Неше жастан бастап қабылдауға болады бұл екпені, және кімге болмайды? Алты айлық баладан бастап салуға болады. Енді қарсы көрсеткішіне келсек, бұл алты айға дейінгі балалар, және жұмыртқа дейді ғой, соның қан аллергиясы балалар адамдарға болмайды, және бронх демікпесі бар, астма дейміз, соған қарсы көрсеткіш болып табылады. И жүктіліктің бірінші триместрінде салуға болмайды. Қалған біз жоспарлаймыз жиі ауыратын балаларды, жаңағы 6 айдан жоғары. Созылмалы науқасы бар қарт адамдар 65-тен жоғары. Өкпеден несі жаңағы бронх аурулары бар, жүрек қан тамыр жүйесі, сахарный диабетпен ауыратын науқастар жиі иммунитет төмен болғандықтан сол кісілерді жоспарлаймыз. И жүкті әйелдер 7-ші триместрден бастап. И қызметімізге байланысты осы медработниктер, мұғалімдер алған дұрыс болады. Енді қалған халыққа ақылы түрде болады, өйткені бәріне тоже тегін болмайды ғой. Ал енді осы екпе салынғаннан кейін адам өзін қалай сезінеді? Осы екпенің қабылданғаны біліне ме адамға өзіне? Ешқандай әсерсіз өте ме? Көбіне бұл екпені алғаннан кейін әсері көп болмайды. Енді жергілікті терісінің қызаруы, сынуы мүмкін, бірақ 2-3 күнде қайтады. Және организм пока бөгде зат түскеннен кейін, пока иммунитет қолдан неткенше, формироваться еткенше, адам осы аралықта ауырып қалуы мүмкін, бірақ оны қате түсініп жатады осы вакцинаның әсері деп. Бұл тірі вакцина емес, сондықтан ол вакцинадан болмайды, арасында ауырып қалуы да мүмкін. Бірақ жеңіл түрде өтеді. Өте жақсы. Жалпы көп адамдар қазір екпеден бас тартып жатқан белгілі. Қандай ақыл кеңес бередіңіздер ол кісілерге? Енді екпелерге бар, дәресте дүниеге келгенде салынатын екпелер бар, ай сайын салынатын енді кішкентай сәбилерге. Енді екпе жаңа айтқандай иммунитетті қалыптастырады. Ол баланың болашағына, келін ауырмас үшін өзіне баланың болашағына жақсы, сондықтан екпені алу керек уақытында, бас тартпаңыздар. Енді вирус гриптің несі бұл ерікті ғой. Оны өздеріңізде алып, негізгі жоспар бойынша алатын иммунизацияны уақытында алып отырыңыздар. Жақсы. Қазір енді ауруханаға жүгінетін адамдардың саны қатары азайды ма? Әлде енді жалпы халқымызды денсаулығы жақсарып келеді деп айта аламыз ба? Әлде күнделікті әдеттегідей кезекте отырған, ауырып келген, жүгінген дәрігердің көмегіне адамдар көбейді ме? Қазіргі уақытта мектеп басталғандықтан оқушы балалардың көлемі көбейді. Так халықтың несі бұрынғы қалпында жақсы. Жалпы қазір бұқаралық ақпарат көздері болсын, ғаламтор болсын, адамдар сауатты деп айтуға болады. Олар сауатты өмір салтын ұстануға бейім, енді зиянды тағамдарды көп жемейді, дұрыс тамақтанады, спортпен шұғылданады. Қазір енді көп бұл сәнге айналды сауатты өмір салты. Бұрынғыдан қарағанда кішкене сауатты ашылды халық. Осы сауаттылықтың ашылғанынан бір жақсы ықпалы байқала ма сол адамдардың бойынан? Сырқаттар азайды ма, әлде бұрынғыдай ма көрсеткіш?
жетті, азайды деп айта алмаймын. Менде халық 10% қана медицинаға байланысты дейді ғой, енді қалғаны өздерінің өмір салттарына байланысты, тамақтануына байланысты. Сондықтан қазіргі уақытта азайды деп мен тоже айта алмаймын бұрынғы қалпында. Отағыз Назарбекқызы, енді көрермендерімізге айтар таңғы кеңес болсын, денсаулығымызға байланысты. Біздің үнемі денсаулығымыз қуатты болу үшін таңертеңнен оянғаннан бастап жейтін тағамымыз, жасайтын жаттығуымыз, енді дәрігер ретінде, маман ретінде қандай кеңес бересіз? Бәлкім өзіңіз ұстанатын бір енді кеңестер бар шығар үнемі. Солар жайлы құпия болмаса айта отырсаңыз, өйткені дәрігер ретінде мен ойлаймын көрермендерімізге өте маңызды болуы мүмкін сіздің пікіріңіз. Пікіріңіз, ақыл кеңесіңіз өте қажет деп ойлаймын көрермендерімізге. Құрметті көрермендер, енді сіздерге айтар кеңесім, күнделікті таңертең тұрғандарыңызда жаттығу жасауға тырысыңыздар, жаяу жүріңіздер. Қазір енді автобусқа да жүрмей жақын жер болса жаяу жүруге тырысыңыздар, өйткені автобустың ішінде де кісі халық көп, жаңағы осы вирус инфекциялар өршіп тұрғанына байланысты жұқтыруларыңыз мүмкін. Таңертең тұрған уақытта бір стакан жылы су ішсеңіздер комната температурасымен, ол күнделікті ішектің жұмысына, жаңағы ішектің жұмысы жақсы болса адамның иммунитеті де жақсы болады. Сондықтан дұрыс тамақтаныңыздар, организмді шынықтырыңыздар, жаңағы айтқан жеке бас гигиенасын сақтап отырыңыздар, сонда ауру өшімейді, қозбайды. Енді су деп айтып жатырсыз таңғы уақытта, ұйқыдан оянғанда жылы су ішу керек. Осы суға көбі бал қосып жатады. Балға енді қатысты пікірлер әртүрлі. Біреулер балмен ішкен дұрыс десе, енді бірі қарсы. Қайсы дұрыс, бал қосып ішкен дұрыс па, әлде ешқандай қоспасыз, ештеңе жемей таза суды ішу керек пе? Енді қоспасыз да ішуге болады. Енді бал өте пайдалы. Жаңағы асқазанның шырышты қабатын ол қоршап, күнделікті қорғауға жақсы әсер етеді. Енді аллергиясы бар адам болса әрине балды қолдана алмайды. Лимон қосып ішуге болады, 3-4 тамшы балмен қоса. Өте пайдалы. Осы лимонға қатысты айтып жатады, лимон қышқылы осы асқазанға өте енді зиян деп. Жей ішуге болмайды. Көбі енді салмақ тастау үшін осы лимон салып су ішіп жатады. Күніне 8 стакан су ішсе осы лимонды қолданып жатады. Бірақ дәрігерлер, мамандар бұған қарсы. Енді ол 8 стакан су ішіп, 8 стаканға лимон қосып қажет жоқ, өйткені ол асқазанның қышқылдығын жоғарылатып, шырышты қабатын жаңағы раздражение дейміз ғой, сондай жасайды. Сондықтан енді таңертеңгі уақытта бір уақыт лимон қосып ішсе жеткілікті. Жалпы сіз жаңа жаяу жүру деп айттыңыз ғой, жаяу жүру жалпы қаншалықты адамдарға пайдалы? Көбінесе қазір енді кеңседе көп жұмыс істейді, мысалы бұрынғыдай көбі көшеге де шықпайды, көбі автокөлікпен жүреді, немесе жаңағы қоғамдық көліктерді пайдаланады деген сияқты, спортпен аз шұғылданады. Сол жаяу жүру қаншалықты қан айналымына пайдалы, адамдарға қаншалықты пайдалы? Жаяу жүру қаншалықты ондай, ол 100% пайдалы, өйткені ол қан тамыр жүйелерін жақсартады, жүректің қызметін жақсартады, кислород оттегі, мидың жұмысын жақсартады. Сондықтан жаяу жүруге тырысу керек. Бізге енді көп адамдар жалпы таңғы 5-те немесе 6-да жүгіруді, мысалы спортпен шұғылдануды әдетке айналдырған, әсіресе біздің қаламызда да ондай жандар бар. Осы жайлы айтсаңыз, қаншалықты пайдалы бұндай дүниелер? Кейбіреулер айтып жатады, таңертең адамның ағза мүшесі ұйқыда жатады, бірден спортты жүгіру ол денсаулыққа кері әсер етеді деп жатады. Сіздің пікіріңіз? Иә, адам өзін қинамау керек таңғы уақытта деп айтады. Енді пікірлер көп, қанша адам сонша пікір, бірақ мамандар да әртүрлі пікір береді. Сол пікірлердің ішінен қайсы дұрыс, қайсы бұрыс кейде анықтау қиын болып жатады. Енді таңертең жүгіретін кісілер енді ол біртіндеп үйреніп кететін шығар. Негізі кешкі уақытта жүгірген дұрыс деп ойлаймын, өйткені таңертең уақытта жаңа сіз айтқанда организм әлі толық оянбайды. Жаңағы жаяу жүрген жақсы таңертең уақытта. Ал жүгіру осы кешкі уақытқа қалдырған жақсы. Бәрекелді. Көп рахмет. Бүгін студиямызға келіп өте пайдалы сұхбат болды деп ойлаймын. Көрермендеріміз де талай көкейлерінде жүрген сұрақтарына жауап алған болар. Пайдалы кеңестер де көптеп айтылды. Ботагөз Назарбекқызы тарапынан. Сондықтан осы кеңестерді ұстануға тырысайық, қымбатты көрермендер. Ботагөз Назарбекқызы, көрермендерімізге айтар кеңестеріңіз, тілектеріңіз бар болса, қорытындыласақ бүгінгі сұхбатымызды. Так, енді құрметті көрермендер,
жаңағы вакцинация уақыты осы қараша, ой, қазан қараша айларында жүргізіледі, осы күннің суыған уақытында. Сондықтан жергілікті мекен жайларыңыз бойынша келіп, жаңағы топқа жататын науқастар уақытында екпелеріңізді алыңыздар, дендеріңіз сау болсын, ауырмаңыздар. Енді салауатты өмір салтын сақтайық. Көп рахмет. Еңбегіңізге жеміс тілейміз. Жалпы дәрігерге жүгінген, дәріханаға баратын адамдардың саны азайсын деп тілейік. Көп рахмет сізге. Мықты денсаулық тілейміз. Көп рахмет. Біздің студиямызға Лунара Мұқанова мен Еркежан Бақытбекова жайғасты. Серілер КВН командасының мүшелері. Солай ғой, қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Көңілке қалай? Көңілкеміз өте жақсы, рахмет. КВН ойыншыларының көңілке үнемі керемет деп ойлаймын. Жақсы, серілер КВН командасы. Қашан құрылды, кімдерден тұрады, қанша адам бар құрамында? Біздің командамыз негізді бұл атсерлер болған мен тек қана қызар атыратын команда. Қызығы екен? Да, біз өзіміз солай қылып шешкеміз, себебі серлер деп хабарлағанда әрине бәрінің есіне бірінші ұлдар команда түседі, ал біз хабарлағанда қыздар болып шығамыз деп өзіміз келіскен болатынбыз. Және де біздің командада қазірде Еркежан екеумізбен қосқанда төрт қыз ойнаймыз командамызда. Жалпы жайдарман не серілер командасы қашан құрылды сіздер? Оның құрылғанына негізде 3 жылдай болып қалды. Биыл 4 жыл өтті. Бәрекелді. Тек бірінші курстан бастап белсене араластыңыздар, иә, осы жайдарман клубына. Мектебесінде қандай командада өнер көрсеттіңіздер? Ол кезде тоже өзімнің жеке командам болды. Қыздар, тек қана қыздар деген. Сол командамен шығып жүрдік. 8-ші класстан бастап біз осы сахнада жүрген жандармыз десек. Бәрекелді. Жалпы қандай сайыстарға қатысып келесіздер бүгінде? Енді 4 жылдың ішінде енді қалалық деңгейде үлкен сайыстарға қатысып үлгерген шығарсыздар, иә? Қазірде біз де осы Шәкәрім университетінің атынан шыққан қыздар командасы бар, филологтар деген команда. Сол команданың мен қазір капитанымын. Ол команданың құрылғанына бір ұзаса 6 айдай ғана уақыт болып қалды. Әзірге ол қазір жас командалардың бірі. Бірақ серілермен? Иә, серілермен тең дәрежеде деп ойлаймын. Қандай сайыстарға қатыстыңыздар серілер? Біз университет қабырғасында. Былтырғы ойында біз серілер командасы 3-ші орында елендік, ал филологтармен біз қалалық ойында маусым аша жаңалығына ие болдық. Енді қарап отырсақ, енді біз жайдарманды көреміз, КТА деген пайда болды. Көптен командалар бар, әр өңірден келеді, енді әр өңірдің әзілдері әр түрлі. Сіздерге осы әзілдеріңіз сценарий кім жазып береді? Өздеріңіз әлде? Бізде қалалықта филологтар командасына өзіміздің жетекшіміз бар, Қуаныш Тұрсынғалиев деген. Және де қазіргі кезде Айдан Артбекеу бізге сценарий жазып береді. Сол сені. Бұл айдан өздеріңіз енді ақылдасып, кеңесіп деген сияқты бүгінгі таңда қандай актуалды тақырыптарды қозғап отырсыз, сол ойымыз ба? Иә, әр ойын сайын осы қазіргі кезде маңызды деген осы маңызды бар тақырыптарды қозғап отырамыз әр ойын сайын. Иә, көрерменді қызықтыру, күлдіру, сахнада баурап алу қаншалықты қиын? Нәзік жандыларға. Негізі барлығында бір қалыптасқан ой бар да, қыздарға КВН ойнау жараспайды деп айтады барлығы. Республика бойынша қазір тек қана 3-4 қана командалар. Сирек кездеседі командалар, қыздар. Ең алғашында әрине қиын болды. Мысалы біз ең бірінші рет шыққан кезде ешкім күлмейтін, мысалы біздің әзілімізге. Ешкім? Иә, мүлдем ешкім. Бүкіл залдан бірде бір адам күлмейді. Иә, мүлдем күлмейтін ешкім біздің әзілімізге. Тып-тыныш, сіздер әзіл айтасыздар, зал көрермен тыныш отырады. Қандай соған қарамастан ойынды жалғастыру қиын болған шығар, иә, сол сәтте? Соның өзі мотивация болды бізге, алға қарай жылжуға көмектесті соның барлығы. Түңілмедіңіздер? Иә. Басы қатты болса, аяғы тәтті болдыңыздер ғой. Енді қазір көбінесе жалпы сынға ұшырап жатады жайдарманшылар, кітапшылар, иә, өйткені әзілдер өте дөрекі, әзілдер болып жатады, иә, орынсыз әзілдер айтылып жатады деген сияқты. Қаншалықты ондай тәрбиелі әзілдерге сіздер енді артынан бір ой қалдыратын әзілдерге қаншалықты мән бересіздер?
Іріктелеме сосын редакциядан өтетін шығар. Біздің өзіміздің редакторлар бар, редакторлық жұмыстарды өткізеді. Және де бізде осы КВН ойнайтын жастар, ол қазіргі кезде КВН-ді бүкіл аудитория көреді. Жастар да, үлкендер де, басқа адамдар да көреді. Сондықтан да біз осы тәрбиелік мәні бар әзілдер айтуға тырысамыз көбінесе. Қуаныш, есіңде ме, енді біз оқушы кезімізде, студент кезімізде КВН ойындары ең бір сондай бір сұранысқа ие, халықты көптеп жинап алатын, асыға күтетін, сондай бір керемет оқиға болатын қаламыз үшін, жастар үшін. Қазір жастардың енді қаншалықты қызығушылығына ие осы ойын, көрермен көптеп жинала ма? Енді жанкүйерлерден бөлек, енді жақындарыңыз, достарыңыз барады, одан бөлек мүлдем танымын айтан көрермендер келе ме осы ойындарды тамашалау үшін арнайы? Иә, келеді. Тіпті зал толық отырады десек те болады. Лық толып отырады. Иә, лық толып отырады. Және де осы ойыннан ешқандай мәжбүрсіз, халық өзі жиналады. Иә, өздері жиналады. Және де осы ойыннан кейін де осы танымайтын адамдар келіп өздерінің жылы лебіздерін білдіріп жатады бізге. Жақсы ойнадыңдар, ары қарай сәттілік деген секілді тілектерін білдіріп жатады. Қандай әзілдер өтімді бүгін халыққа? Саяси әзілдер көбінесе. Жастардың саяси сауаттылығы артып келеді дейсіз ғой. Иә, астарлап жеткізсек, қоғамның бір кемшіліктерін соларды бір әзілмен әрине негізі жайдарман кита деген содан қаралу керек, өйткені айтыскер ақындарымыз халықтың бойындағы мәселелерді көтереді, мұңтажы. Енді сіздер де осы өнер адамдары болғандықтан әрине халықтың арасында жүргендіктен бүкіл мәселелерді білесіздер, соны көтеріп жатарсыздар. Енді болашақта қандай осы қаламызға қатысты қандай жалпы мәселелерді көтермекшісіздер? Қандай мәселелер көтеріліп келді бұл күнге дейін? Жол мәселесін біраз қозғаған болатынбыз. Жаңағы бір саясатқа бір арасында әзілдерімізден кірістіріп тұрамыз, енді шектен шықпаймыз. Бірақ өздеріңіз көріп отырсаңыздар, қазір жайдарманшылардың әзілдерінде көптеген осы саяси ауқымды нәрселердің барлығы осы әзілдермен жеткізіліп жатады. Сол арқылы осы шенеуніктердің құлағына жетіп біраз мәселелер көтеріліп шешілген болатын. Бірақ барлығын шешпесек те бір күлдіріп тұрып жылатып кетеміз дейсің кеше. Ойсалатындай әзілдер ойнауға тырысамыз негізі. Жақсы, қалай ізденесіздер шығармашылықта? Енді КВН командасының мүшесі болу үлкен бір жауапкершілікті жүктейді. Өте бір ізденімпаз, жан жақты болу керек, әнде айта білу керек, биде билейсің сол сахнада, енді жан жақты бір өнер көрсетесің. Ол үшін әрине осындай бір қабілет, қасиет, ізденіс, еңбекқорлық қажет деп ойлаймын өз басым. Сіздер қалай ізденесіздер шығармашылықты шыңдау үшін, өнерлеріңізді енді қалай дамытасыздар? Бізде біреуімізде бір кішкене идея болып қалса, оны біз басқаларына, қасымызда қыздарға айтамыз да, одан кейін олар осылай өздерінің ойларын айтып, солай-солай біз осылай әзілдерімізді қалпына келтіріп аламыз деп болады. Басында қаңқасын құрып қоямыз, одан кейін барлығымыз ақылдасып, бірігіп бір әзіл шығарамыз. Иә, енді сахнада тұру, сахна киелі орын, үлкен бір сынмен қарайды көрермен. Сіздер енді былайша айтқанда актриса, сіздер енді жылай да білу керек, күле де білу керек сол сахнада. Осы актерлық шеберлік қалай дамып жатыр? Енді кез келген адам, кез келген бойжеткен актриса бола алмайды ғой. Сіздердің бойларыңызда бұл өнер қалай қалыптасты? Мен ойымша мотивация деп ойлаймын. Себебі біз ең алғаш КВН-ға шыққан кезде бізде мүлдем эмоция болмады да, біз осылай шығамыз, әзілді айтамыз, одан кейін эмоция білдірмей қайтан кетіп қалатынбыз. Одан кейін уже қалыптаса келе, сендер ойнай аласыңдар, сендер істей аласыңдар дегеннен кейін біз өзімізді өзіміз ары қарай шыңдап, мысалы өзімізді өзіміз талпынып кішкене осылай ойнай бастадық. Енді қызықты жағдайлар көптеп болады сахнада. Енді қобалжудың әсерінен шығар, кейде микрофон қосылып қалып жатады, ойыншылардың сахнадан тыс, сахнаның сыртындағы дауыстары, сөздері естіліп жатады, оған енді қатаң сөгіс жариялап жатады кейде әділ қазылар алқасы. Көптеп көргенбіз енді кезінде соны. Қазір қандай деңгейде ондай кемшіліктер байқала ма сахнада ойыншылардың арасында? Енді ондай жағдайлар жиі болып тұрады, өйткені кейбір жайдарманшылар жаңадан келіп жатқаннан кейін ондай сындар көп болып тұрады. Бірақ біз алдын ала жаңағы редакторлық жұмыстар болғандықтан барлығын сахнаның сыртында жөндеп
қазіргі жеңеде бұрынғыда емес, біраз қалыпқа келіп қалды. Репетицияға қатысты әртүрлі пікірлер бар. Мысалы, репетицияда қалай ойнасандар, сахнада да солай тамаша. Жақсы ойнасандар, сахнада да солай шығады дейді. Кейде керсінше, репетицияда жақсы шығады, сахнада сол күш-жігер, сол көңіл күй сахнаға ауыспайды, иә? Қаралай. Иә, әрқалай бола ма? Жалпы қобалжуды қалай жеңесіздер? Қаншама халық сіздерге көздерін тігіп, өнерлеріңізді тамашалап, бағалап отырады? Иә, негізі ондай жағдайлар болған. Дайындық кезінде мен мысалы жеке басым өзім дайындықтан бәріне жақсы ойнап тұрдық та, сол кезде бізге айтты, сахнада да осылай ойнап беріңдер деп. Бірақ та мен не екенін білмеймін, қобалжығаннан болар сахнаға шыққанда ойынды ашуым керек болатын, бірақ та мен бүкіл сөзімді ұмытып қаламын да. Ол мен сөзімді ұмытып қалдым, бүкіл командадағы басқа 5 қызға өзінің әсерін тигізген болатын. Сондай бір жағдайлар болған, бірақ та бір дайындықтың арқасында оның барлығын жеңіп шықтық қазіргі кезде. Енді қарасақ, кезінде тамаша ойын сауық ұтып орылды, одан кейін Бауыржан шоу, Шаншар, Шымкент шоу, одан кейін Тұрсынбек қабаттың Базар жоқ мысалы, басқа дүниелері Әзіл әлемі мысалы келіп жатыр. Енді бүгін сол үлкен театрлардың орнын, Әзіл Сықақ театрлардың орнын жайдарманшылар басып келіп жатыр. Енді қарайтын болсақ, кезіндегі тоқсын ағаларымыз, Құдай берген ағаларымыз өте білімді жан жақты адам болған, өте кітап көп оқитын, өте ізденімпаз болған, көптеген мәселелерді қарап отырсақ, әзілдерін көріп отырсақ, көптеген сол кездегі мәселелерді көтеретін. Жалпы тіл байлығы да өте керемет, сол кезде бір өте керемет жақсы сөздерді қолданатын. Қазіргі әзілдерге қарасақ, өте жеңіл, күнделікті айтып жүретін сөздерді қолданады, қарапайым. Әлде бұған шығатын қорытынды мүмкін жайдарманшылар ізденбей ме деген ойға қалады? Қалай ойлайсыздар? Оған халыққа, мысалға ол кезде жаңағы сатириктерді айтып жатырсыз, ол кезде олар халыққа, яғни кітап арқылы жеткізген болатын, ол кезде олар халыққа, мысалға әдеби тілмен өтімді болды, қазіргі уақытта халық жеңіл нәрсені қабылдай алады. Егер де біз оған бір әдеби нәрселерді қосып жіберетін болсақ, оны халық түсінбей қалуы мүмкін. Ал күнделікті сөздермен бір жеңіл нәрсемен жеткізе білсек, халық оны бірден қабылдап алады, аудитория сондай қазіргі уақытта. Жеңіл нәрселерді қабылдайды дейсіз бе? Жеңіл нәрселер болғанда енді жеңілдеу қылып былай қарапайымдылықпен жеткізсін, жақсы. Енді күлкі айтып өріңіз. Қазір кезде қарап тұрсақ, тек қана жайдарман кітай емес, басқа да былай бағдарламаларды қарасақ, телевизорда иә мысалы, ол кезде де мысалы ойын сауық нәрселерді ғана қарайды адамдар мысалы. Рейтингі менің ойымша осы ойын сауықтікі жоғары деп ойлаймын. Иә, өйткені өмір сүру қиындап кетті, қазір енді неғұрлым көңілді көтеретін, рух жігерді енді арттыратын сондай бір дүниелерге көптеп мән беретін. Халық нені күтеді, біз соны беруіміз керек деп ойлаймын. Жақсы, ал халықтың не күтетінін қалай аңғаруға болады? Халық әртүрлі ғой. Жалпы енді біреуге ұнаған нәрсе енді біріне ұнамауы мүмкін. Бір әзіл бір адамды қатты шегін қатырып күлдірсе, енді біріне мүлдем қызықсыз, мүлдем бір орынсыз болып көрінуі мүмкін. Сол халықтың бірі өзіміз ғой. Солардың арасында жүргендіктен бізге олардың не қалайтыны, не ойлайтыны бізге таңсық емес деп ойлаймын. Бізге көбіне Инстаграм желісі көмектеседі, өйткені Инстаграмда қазір көптеген актуальный мәселелер мысалға бір аптада бір нәрсе шығып отырады, соны мен ұйқастырып біз әзіл солай жеткіземіз, сонда халық соны бірден қабылдап алады. Мысалға көптеген жағдайлар болады. Қазір енді Инстаграм деп айттыңыз ғой, әлеуметтік желілер арқылы мысалы вайн түсіріп жатады, өте көптеген мәселелерді қозғайды, сол бір минуттың ішінде көптеген жаңағы айтып отырған мәселелерді көтеріп өтеді. Ондай жоспарда бар ма? Вайн, мен негізі осы уақытқа дейін 2 вайн түсіргем. Ол универдің ішінде болатын. Біріншісі біздің универдің лифтісі туралы түсіргенбіз, өйткені бұл 12 этаждық болғандықтан адамдарға қиын, сол туралы кішкене актуалды болсын деп түсіргенбіз. Ал екіншісі бұл сессия туралы түсірген болатын. Болашақта жоспарда бар ма? Жалпы ауқымы кеңейіп біраз, өнер қабырғасынан шығып жалпы қала өмірі жайлы түсіру жоспарда? Болашақта енді көре жатармыз, бірақ әзірге осы екеуіме шектеліп тұр. Жақсы, қандай мамандық бойынша білім алудасыздар? Біз журналистикада оқимыз. Болашақ әріптестеріміз бізге. Әрі қарай енді осы салада, бақ саласында еңбектенесіздер, иә? Жақсы, ал КВН ше, ол енді сол студенттік шақтың бір естелігі ретінде, бір белгісі ретінде қалып қоя ма, әлде әрі қарай бұл өнерді
жалғастыру енді жоспарда қорымызда былай болады енді бірақ дегенмен де болашақта былай сол жайдарманмен кетеміз деген ойымызда жоқ бірақ дегенмен де бір сол стильді я ұстанып бәлкім өз жұмыстарымызды әрі қарай иә болашақта мен ойлаймын жайдарманды тастамаймын деп себебі мен Есенин Люкеннің тамаша ТВ арнасына барғым келеді кейін армандарыңыз орындалсын жақсы тамаша енді сіздерге қарап қазір біздің арнамызды тамашалап отырған көрермендеріміз жас жеткіншектер олар да сіздер сияқты енді осындай ойындарға қатысып сахнаға шығып халықты күлдіртіп көтеріңкі көңіл күй сыйлағысы келетін жандар болса қандай тілектер айтар едіңіздер неден бастау керек жалпы осы КВН өнерін Анама айтады ғой армандар орындалады мақсатың айқын болса деп алдыңа мақсат қойсаң барығына жетесің тек қана өзіңді шыңдап қолыңнан келмесе де өзіңді алға қарай жетелесең барлығы болады тек қана армандай білу керек мақсат қоя білу керек армандарға жетсін деген тілегіміз бар негізі 1% талант 99% еңбектен тұрады дейді ғой егер жас жеткіншектер квн ойналары келсе олар осы қазірден бастап еңбектеніп өздері сценарий жазып немесе сценарий жазатын адамдар іздеп осылай талпына бастаса онда олардан кейін бір мықты жайдарманшы шығады деп ойлаймын көмек сұрап келсе әрқашан да көмектесуге дайынбыз әрқашан да енді ғана оқуға түсіп жатқан бірінші екінші курс студенттердің студенттік шағы енді ғана басталған енді өз сіңілдеріңізге енді бағыт бағдар беріп үйретіп кететін шығарсыздар иә бұл ойынның қыр сырын жақсы биыл енді жастар жылы болып жарияланды елбасымыз жариялаған болатын жастар жылы деп биылғы жылды бұл жылдан енді күткен үміттеріңіз сенімдеріңіз ақталды ма жалпы қандай үлестеріңізді қостыңыздар біздің еліміздің дамуына жастар ретінде жастар жылы жастарға не берді жалпы қандай пайдасын көрдіңіздер иә сол үкілі үміттер ақталды ма жастар жылындағы сөзден іске көшті біздің атқамінерлер иә қандай жыл болды әлде құр сөз жүзінде ғана қалды ма айтарлықтай бір үлкен бір дүр сілкіндіретіндей ешқандай бір керемет сол баяғы жақта сол жақтасыз ғой иә бір аздап аздап жай ғана бір нелер болған шығар бірақ енді бір айтарлықтай кереметтей іс жасалған нақты жастарға пайдасы тиер дүниелер көрген жоқсыз расында да енді флешмоб басқа да дүниелер болып жатты бірақ ол да жастар жылынсыз да өтіп жатқанын біз жақсы білеміз ғой нақты жастарға қандай қолдау қажет бүгінгі таңда не деп ойлайсыздар жалпы сіздерге жастарға не керек жастарды не алаңдатады жұмыссыздық мәселесі қазір негізі жастар жылында жұмыс жасалып жатқан жоқ деп айта алмаймын себебі өзіміз де естіп біліп жатырмыз ғой жастарға қазіргі бір міне ақша бөлініп мысалы өздерінің бизнестерін ары қарай жасасын ары қарай көрсін білсін деп оларға қайтарымсыз мысалы ақшалар беріліп жатыр соның барлығын мен мысалы жастар жылына деген бір үлес деп айта алар едім оны бірақ барлығы қол жеткізе алмады барлығына қол жетімді де емес солай емес пе енді барлығы ең бастысы жалпы семей жастарын не алаңдатады семей жастарын жұмыс мәселесі семей жастарын емес лунара мен еркежанды не алаңдатады деп сұрайықшы нақты тікелей жұмыс мәселе баспана дейсіз ғой жалпы одан кейін қоғамдық көліктерде студенттерге жеңілдік болса солай емес пе барлық жақта болып жатыр ғой сол бізге біраз мысалға 80 теңге көлеміндегі соның жартысы болсын бізге біраз қолайлы болып жатса өйткені жаңағы ақылы оқитын бөлімдегі студенттер бар ауыл аймақтан келетін студенттер бар соларға бір жатақхана қарастырса соның барлығын былай барлығын істеп бермесе де бір аздап реттесе соның барлығы нағыз жастар жылдың жастардың есінде қалатындай жыл болу керек қой солай емес пе концерт мысалы басқа дүниелер емес нақты пайдасы тиетін баспана жұмыс солай ғой иә әлі алда деп ойлаймын мысалы біз енді маржан екеумізді қарай берсең жастардың қатарына кіреміз енді 35 жасқа дейін деп айтты енді 35 жасқа дейін барлығы мысалы көбі баспанамен қамтылса қолжетімді баспана болса жастарға берілетін солай ғой жұмыс мәселесі енді қарап отырсақ семейдің жастарының көбі мәселе оқу бітіргеннен кейін мысалы сіз астанаға барғыңыз келеді неге семейде қалғыңыз келмейді семейде жұмыс жоқ па жоқ өте қиын секілді табу ол жұмыс тапқан күннің өзінде мысалы жалақы жағы кішкене қиындау болады енді жастардың көбі неге болашағын осы үлкен қалалармен байланыстырғысы келеді неге семеймен байланыстырғысы келмейді себебі үлкен қалада үлкен мүмкіндіктер бар семейде мүмкіндік жоқ дейсіз мүмкіндік аз ба әлде семейде үлкен бір жалақы күтеді енді ғана оқу орнын аяқтап енді ғана енді өз мамандығына білек сыбана кірісіп кеткенде бірден жоғары жалақы ешкімге берілген жоқ қой ол үшін өзіңді көрсету керек еңбектену керек енді өзіңді көрсету үшін де қанша уақыт өтіп кетуі мүмкін ғой солай ғой он жыл өтіп жоғары жалақыға қол жеткізгілері келеді
кетті, соған орай. Жоқ, жастарды қолды. Өйткені жоғары жалақы қол жеткізшін барлық қымбат. Пікір таласын. Барлық қымбат сұлай ғой. Барлық қымбат болғаннан кейін соған сай жалақы да болу керек. Дұрыс айтып отырмын ба мен? Мысалға Алматы қаласында біз жазғы уақытта практикада болдық. Мен Алматы қаласына бірден кірген кезде бір өзімнің бір мақсаттарымды алдыға қоя бастадым. Ал семейге келген кезде бір мақсаттарым тоқтап қалды дейсің. Болды енді, бұл не деген пікір? Жоқ, расында да семей енді жалпы қазақ еліміздегі де көне қалалардың бірі, аластың рухани астанасы деп жатырмыз. Бірақ біздің қаламызға жететін қала жоқ, ең бастысы осы. Өзге қалаларға барсам да, өзге елдерге барсақ та осы туған қаламызды аңсап сағынып тұрамыз. Сондықтан жақсы, осы жерден сұхбатымызды аяқтайық. Өз енді тілектеріңізді айтып өтсеңіздер, бізді көріп отырған көрермендерімізге эфирді пайдалана отырып. Қазақстан семей арнасын алдымен сіздерге үлкен рахмет. Сіздерге толағай табыстар тілейміз, жұмыстарыңыз өркендеп. Осындай біз сияқты жастарды шақырып, қолдау көрсетіп, осы тікелей эфирге шығып жатқандарыңызға үлкен рахмет. Алдағы осы жастарға тек қана сәттілік, армандар орындалсын, болашақтар айқын болып, елімізге, бір халқымызға бір пайдасы тиетін мықты тұлға болып, Абай Құнанбаев айтқандай, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалған демек, сол бір мемлекетіміздің бір кірпіші болып қалатындай мықты бір азаматша болуын тілейміз. Сіздің ғана тілегіңіз бе? Мен ең алдымен шақырғандарыңызға рахмет, қонақ қылып жастар жылында жастарға үлкен мүмкіндіктер тілеймін, әлі де кеш емес, және де осы шығармашылық табыстар тілеймін барлықтарыңызға. Үш ай қалды дейсіз ғой. Иә, біздің үлгеріп алыңдар. Иә, атқа мінерлер ағаларымыз осы жастардың мәселесін шешуге көмектесті дейміз ғой. Расында да біз сіздердің тілектеріңізге қосыламыз.